Now I spend it all up, all of my love, I spend it all up, all of my love, I spent it on you, spent it on you. Yeah, I spend it all up, all of my love, I spend it all up, all of my love, I spent it on you. Said I spent it on you. Сәлеметсіз, апа, мінекей, журнал алып келдім. Рахмет, бар, орнына отыра ғой. Апай, кешіріңіз. Не себептен сабаққа кешігіп келдің? Мен 2 күнде Алматы қаласына барып келген едім. Келесі жолы кешікпесін деп ойлаймын. Жақсы. Орнына отыра ғой. Мына жақта барлығында 5 тұр ғой. Бүгін түнде ғажайып болған. Бүкіл бала ақылды болып кеткен. Даже Алиасқан. Апай, мен енді Эйнштейннан ақылды болып кеттім. Сендер әбден басқа шығыпсыңдар ғой. Немене, менімен ойнайын деп пе едіңдер? Апай, сіз сабыр сақтаңыз. Бізде сізге қарсы дәлел бар. Бұл видеода сіз ұйықтап жатырсыз. Сендер қандай классыңдар өздерің? Апай, сіз шығай, тыңдаңыз. Сізде директорден бір ескерту бар. Екінші ескерту алсаңыз, жұмыстан шығасыз. Болды, жетеді менен бәрі. Бай-бай. Эх, мұғалім, мұғалім, жеті әріп, бір селім. Сендердің бастарында ми жоқ екен. Мұғалімге құрметтерің осы ма? Айбек, Айбек, тоқташы, мен сенімен бірге барамын. Мына не болып жатыр? Балалардың үш адам қайда? Апай қайда? Не болып кетті мында? Катастрофа болды, мелодрама. Ағай, апайда екі ақ вариант. Либо Шырайдың айтқанын тыңдау, либо жұмыстан шығу. Айтпақшы, Алиасқар екеуінің бәстестері не болды? А, айтпақшы, Шырай. Сен біздің бәстескенімізді білесің ғой? Білем. Соған көмектесші.